Балқаш көлі аумағының 1,8%-ға қысқартылғаны анықталды. 1994 жылдан бері көлдің ахуалын тексерген Қазақстан ғарыш сапары ұлттық компаниясы мұндай байламға келді. Естеріңізге сала кетейік, Балқаштың 80% суы Іле өзенінен байыды. Алайда өзендегі су деңгейінің төмендігінен көлдің кей жерлері көктем-күз айларында азайып қалып жатыр. Естеріңізге сала кетейік, биыл наурызда шетелдік бақ өкілдері Қытайда жерлерді игеру мен күріш алқаптарын кеңейту салдарынан көл көлемі өзгеріске ұшырай беретінін тілге тиек еткен. Бірақ көрші елдің билігі бұл пікірмен келіспейді.